Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, экология мәселелері және табиғат пайдалану комитетінің мүшесі Ажар Сағандықова өңірге жұмыс сапарымен келді. Ол облыстық және қалалық мәслихат депутаттарымен кездесіп, түйткілді тақырыптарды талқыға салды. Жалпылттық социал-демократиялық партиясының өкіліне өңірдегі өзекті мәселелер айтылды. Су тасқына салдарын жоюға бағытталған іс-шараларды үйлестіру, тұрғын үйлерді техникалық бағалаудың әділдігін қамтамасыз ету, мәслихат депутаттарының мәртебесін заңнамалық тұрғыда күшейту туралы ұсыныс жолданды. Жайық өзенінің экологиялық жағдайы айтылып, ушығып тұрған утиль алым мәселесі көтерілді. Біздің партия утиль алымға қарсы. Біз мәжілістегі мүмкіндіктерімізді пайдалана отырып, әлі де күресе береміз. Қазір үкімет деңгейінде қателесіп ауыл шаруашылығы техникаларын бұл алымнан босату туралы шешім қабылданды. Мәселе өзекті, ол айтылуы керек. Экономикалық ғылыми негіздемелерге сүйене отырып, нақты нәтижеге қол жеткіземіз деген үміттеміз. Облыстық мәслихат депутаты кейікке қатысты сауал жолдады. Шалғай ауылдардағы шаруалар тартқан аза баздай, ақбөкендер Бәйтерек пен Тасқала ауданына ауған. Резерватта болу керек қой, төзім таусылды, қашанғы жапа шегеміз, дейді депутат. Тасқалада өзіміз егін шаруашылықпен айналысамыз, өткен жылдан бері сол егінге кіріп кетті. Ол жерде провинциалдай ол өзі біледі, өткен жолы жігіттерге беріп айдап жатырмыз, бірақ ол кейік айдауға да көнбейтін нәрсе. Айдағанда оны қайда дейміз, айналаның бәрі біреудің жері. Кезінде айдағанда ауданды ұстады бәрінде. Бірақ ол кезде бәрі үкіметтің жері болды. Қазір біреуге десең біреудің жері болады, сонда біз оны қайда да жібереміз? Мәжіліс депутаты бұл мәселемен бұрын соңды айналыспағанын айтты. Салалық министрліктерге сауал жолдап, жұмыстанатынын жеткізді. Вопрос я обязательно обсужу это с сельским министром сельского хозяйства министерством. Бұл мәселені ауыл шаруашылығы министрі сондай-ақ экология және табиғи ресурстар министрінің алдында көтеремін. Өйткені бұл шаруалардың жанайқайы ғана емес, экологиялық тұрғыдан да түйткілді тақырып. Кезінде ақбөкендердің азайып кетуіне байланысты жарияланған мораторийдің салдарын көріп отырмыз. Комитет мүшелерімен бірге жұмыстанамыз. Облыстық мәслихат депутаттары, үкімет мүшелері мен парламент өкілдері өңір аудандарын аяқтай аралап, киіктің кесірін көзімен көрсін деп отыр. Экология комитетінде де нақты топтар бар шығар. Осы мәселені қатаң бақылауда ұстасаңыздар дейміз. Комитет мүшелерін аймаққа шақырамыз. Қазталық пен Жәнібек аудандарында болып жағдайды көрсін. Министрлерді ерте келсеңіздер, мәселенің тезірек реттелуіне түрткі болар ма еді? Әзірге баяғы жартас сол жартас. Тікелей және ауыспалы мағынасында күйіп тұрған тағы бір тақырып бар. Ол күн ыссы болды, бықсып жататын қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны. Қала іргесіндегі нысан 5 жыл бұрын сенімгерлік басқаруға берілген. Мердігердің жұмысы мардымсыз. Келісімшартта келістірілген жоспарланған жұмыстардың 40% орындалған жоқ. 40%-ндей орындалған жоқ. Сондықтан сізден көрмек, енді сұрасақ себеп көп айтатын. Сізде енді комитет ретінде мына батыс қазақстан облысына келгеннен кейін осы Бұрын қаласында байланысты полигон шешуге көмектессеңіз. Ажар Сағандықова бұл мәселенің республика бойынша да өзекті екенін айтты. Халық саны артып, қалалардың аумағы кеңейіп келеді. К сожалению, те инвестпроекты, которые приходили в Казахстан, они почему-то не поддержаны правительством. Бұл бағытта инвестжобалар болғанымен өкінішке қарай басым бөлігінің құны қымбат, немесе тиімділігі төмен. Жаңа министрмен осы тақырыпты талқыладық. Басты себеп қаржыландырудың жоқтығы. Жергілікті бюджеттің қауқары жетпейді, ал инвесторлар құлықсыз. Полигондардың заңдастырылмағаны тағы бар. Біздің комитеттің негізгі бағыты болғасын, мәселені оң шешудің тиімді тетіктерін қарастыра береміз. Жиынға қатысушылар қоқыс сұрыптау мәдениетін арттыру, тұрмыстық қатты қалдықтарды өңдеудің маңыздылығына тоқталды. Осы және өзге де мәселелерді жан-жақты талқылаған мәжіліс депутаты аманат аяқсыз қалмайтынын айтты. Біржан Амангелдіұлы, Рүстем Ешжанов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.